көптен күткен ұлы той бүгін Елорда төрінде Экспо 2017 халықаралық мамандандырылған көрмесі ресми түрде өз жұмысын бастады. Кеше көрменің алғашқы меймандары болып шетел президенттері мен үкімет басшылары келген болатын. Оны Қазақстан Республикасының президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев Нұр әлем, яғни Қазақстанның ұлттық павильонында күтіп алды. Экспо 2017 көрмесінің салтанатты ашылу рәсімі Қазақстан Республикасының және Халықаралық көрме бюросының тулары шығарылып, әнұранның орындалуынан басталды. Ladies and gentlemen, please welcome the President of the Republic of Kazakhstan, Nursultan Nazarbayev. Қымбатты қазақстандықтар, құрметті қонақтар, ханымдар мен мырзалар. Қонақжай Қазақстанның елордасы, әсем астанаға қош келдіңіздер. Бүгін біздің елімізде ғана емес, дүниежүзілік көрмелер тарихында айтулы күн. Қазір көптен күткен халықаралық Экспо 2017 көрмесінің шымылдығы ашылды. Осы салтанатты мерекемен баршаңызды шын жүрегімнен құттықтаймын. Ашылу салтанаты елбасының құттықтау сөзінен соң мерекелік бағдарламамен жалғасты. Көпшілік субұрқақ шоуын тамашалап, амфитеатрда өтетін концертті қызықтады. Онда жасыл технологиялардың қауқары барынша паш етілді. Ал Нұр әлем павильоны сыртында бұрын соңды болмаған лазерлік шоу өтті. Ресми рәсім бірегей отшашумен түйінделді. Ал бүгін елімізге баламалы қуат көздері саласында талай идеяларды жинастыратын халықаралық Экспо 2017 ресми түрде өз жұмысын бастады. Жасыл экономика тұжырымдамасын қабылдаған Қазақстан үшін орасан маңызы бар шараға әлемнің түкпір-түкпірінен елдер қатысатын болды. Әр елдің салты басқа демекші, әр мемлекеттің өз энергетикалық құндылықтары, баламалы қуат көздері бар. Экспо қалашығында алғашқылардың бірі болып, өз павильонын Түркменстан мемлекеті ашты. 5 миллионға жуық халқы бар. Бұл елдің президенті өзі павильонның салтанатты ашылу рәсіміне қатысып, Экспоның қонақтарына ізгі тілектерін білдірді. Әлем күткен Экспо 2017 көрмесі құтты болсын. Жоғары дәрежеде ұйымдастырылған мемлекеттік маңызы бар шара болғалы тұр. Түркменстан мемлекеті көрмеге ерекше туындыларды қойды. Россияне, участвующие вот уже в 166-й раз в международной выставке «Экспо», церемонию официального открытия начали с песнями и плясками. Российская экспозиция на выставке – одна из самых крупных. Она раскроет тему энергетического потенциала страны на примере уникального природного региона «Русская Арктика». А также выставлен айсберг-лидер компании «Росатом». Ресей павильонының Экспо 2017 халықаралық көрмесіне ұсынған басты туындысы ол арктикалық мұз түйіні деп аталады. Қалыңдығы 4 метр. Ең қызығы Экспо көрмесі аяқталған жаяғни 93 күн бойы бұл мұз түйіні ермей тұрады және қонақтар үшін ұстап көретін арнайы аймақта қарастырылған. Ресей павильонының тағы бір ерекшелігі мұнда толықтырылған шындық атты экспозиция орналасқан. Ол арқылы 3D кескінімен жолбарысты ұстап көруге мүмкіндігіңіз бар. В 2017 год объявлен годом экологии в Российской Федерации. Еще в 2013 году создан центр «Амурский тигр», который, основная цель которого – это сохранение популяции амурского тигра в дикой природе. В настоящий момент их осталось 540-500, чуть больше штук. Все они обитают, большинство из них, 95% обитает на территории Приморского края, Дальнего Востока Российской Федерации. Основная миссия центра – это борьба, помощь государственным органам, органам исполнительной власти в борьбе с браконьерством, поддержка охотничьих хозяйств, которые толерантно относятся к этому хищнику. Ну и некоторые другие вопросы, такие как поставка техники для подразделения охотничьего надзора.
некоторые другие вопросы. На Экспо-2017 Малайзия, как одна из самых богатых лесами нации, представила виртуальный опыт решения создания зеленого будущего. Площадь павильона составляет 732 квадратных метра. Следуя теме ускорения зеленого роста, развития зеленых технологий, павильон Малайзии демонстрирует движение страны к зеленому будущему через 5 основных разделов, укрепляя силу нации и заряжая ее, национальная трансформация, расширяя видение, энергия гармонии, бизнес-центр Малайзии. Малайзиялық павильонның басты тақырыбы көбелек эффектісі деп аталады. Себебі әрбір адамды көбелекке теңеген малайзиялықтар ол арқылы экологиялық таза өмір сүруге шақырады. Одан бөлек виртуалды орман, виртуалды шындық және фото айна сынды экспозициялар ұсынылған. Ол арқылы сіз Малайзияның ұлттық киімін өзіңіздің үстіңізге киіп көріп фотоға түсе аласыз. Экспо шынында да өз кіргеннен үлкен бір керемет ғажайып дүниенің ішіне еніп кеткендей болдық. Бастапқыда біраз елдердің көрмелерін тамашаладық. Әсіресе оның ішінде Жапон еліні және осы Түркия елінің көрмелері өте бізге қатты ұнады. Өйткені мұнда бүгінгі заманымыздың озық ғылымының айқын көрінісі көзге тасталып атыр. Ғылыми жетістіктердің, ғылыми техникалық жетістіктердің куәсі болдық. Бұл адам айтса нағысыз үлкен бір керемет көрме екендігі көрініп тұр. Біз өте қуаныштымыз, еліміз, Қазақстанымыз, Астанамыз осындай ұлы істердің ордасы болып, әрдайым дүние жүзіне таныла беруіне тілектеспіз. Қазақстанның павильоны Нұр әлем, яғни Астана Экспо 2017 көрмесінің орталық нысаны. Диаметрі 80 метр, биіктігі 100 метрге жететін әлемдегі теңдесі жоқ сфералық ғимарат. Көрмеге келушілер Қазақстанның тарихы, мәдениеті, салт-дәстүрі, көрікті жерлері және Қазақстанның жетістіктерін көре алады. Жалпы Қазаққа қонақ ол үлкен бір маңызды және көптеген елдер қонақтар бізге келген. Қазақстан қандай қонақжайлы халқы деп өздері де таңданып жатады. Яғни осы тақтада қонаққа қатысты бүкіл салт-дәстүрлер көрсетіліп кеткен, өзіңіз көргендей. Жалпы осы сұр жазуларды, металликалық заттарды бір бас көргеннен олар жанады және суретті біз айқындау көре аламыз. Және осы салт-дәстүрлер туралы қысқаша мәліметтер, яғни осы айқындалып кеткен. Нұр әлем көрме өткеннен кейін өз бетінше инновациялық хаб әрі маңызды зерттеу және мәдени орталыққа айналуы тиіс. Ғарыш, күн, биомасса, жел, су және кинетика қуат көздерінің негізгі түрлері көрсетілген. Болашақ мұражайының 2-8 қабаттарында орналасқан экспозициялық кеңістіктерді қабылдау мүмкіндігі сандық, мультимедиалық және интерактивті технологиялар арқасында нығая түседі. Ғимарат үстіндегі шолу алаңына лифт арқылы көтеріліп, бүкіл экспо ауданына ашылатын әдемі көріністерді тамашалауға болады. Әлем бойынша алғашқы толық сфера түріндегі ғимаратта құрылым бірегейлігі жатыр. Құрылымның қасбетінде күн энергиясын электр қуатына түрлендіретін фотовольтаикалық элементтердің бірігі ұластырылған. Сонымен қатар сфераның жоғарғы жағында екі жел генераторы бар. Тұрғын ауылы Жамбыл облысы Тұрарысқұл ауданынан келіп отырмыз. Экспо көрмесін көруге. Экспо көрмесі өте ұнады, өте керемет. Біз әртүрлі жағдаймен қобалжып едік, үлгермейді деп, өте тамаша. Бүгін Ресей көрмесінде отырмыз. Ресей көрмесі өте ұнады бізге. Ауа райы тамаша болып тұр, халық көп. Біз елбасына бәріне ырзамыз. Рахмет осындай тамаша Экспо сақтандарына. Экспо 2017 халықаралық мамандандырылған көрмесінің алғашқы күнінде барлығы 14 павильонның салтанатты ашылу рәсімі өткізілді. Жалпы 115 мемлекет, оның ішінде АққШ, Ұлыбритания, Германия, Франция сынды мемлекеттер және 22 халықаралық ұйым өз павильондарын ұсынуда. Жалпы көрмеге 5 миллионға жуық халық келеді деп күтілуде. Көрме аясында әлемдік деңгейдегі жұлдыздар өнер көрсететін болады.